Ақтөбе Қазақстандағы негізгі көліктік транзиттік хабтың бірі. Бүгінде көлік инфрақұрылымын дамытуға ерекше назар аударылып келеді. Қазіргі уақытта облыста жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы жолдардың үлесі 61%-ден асты. Биыл жол құрылысына жөндеуге 14 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Мұның бәрі тәуелсіздік жылындағы жемісті жұмыстар. Қарабұтақ Комсомол северный автожолы 0234, Самара Шымкент қазіргі батыс Еуропа батыс Қытай автожолының 153 1240 шақырым аралығында жолдар, және қаланың астында солтүстік айналма жол 039 шақырым, сосын Ақтөбе Мартук автожолы 0202 шақырым жолдары осы тәуелсіздіктің уақытында салынған жолдар. Және де ол салынған жолдардың үстінен транзиттік автокөлік жүргенде, осы біздің елімізге кіріп шыққан автокөліктер, ол бәрі экономикалық үлкен жетістіктерге жеткізетіні